Ой, қатын, қалайсың? Қыстық киім алдық. Құтты болсын. Біз алмаймыз ғой. Ана арттан келген киімді әлі 4 жыл киеміз ғой, иә. Әпермейді, әпермейді. Неғылады әперіп, жапырақ байлап жүре береміз ғой қыста сол, әпермейді вообще. Ой, әпереміз дедік қой, әпереміз. Что там, не істейтін болдың туған күнді? Жоқ, сен көйлек киіп барасың ба? А, онда мен де шалбар киіп бара саламын. Аяқта кроссовка, да? Не ішінен апарамыз? А давай 5000 теңге бере саламыз. Екеуміз 2,5 теңгеден. Ана жігітіңмен ұрысып қалғаның, жүрмей қойғаның вообще дұрыс болды ғой. Бір жерге жібермейтін еді ғой, сауап болды ше, вообще араласпай кеткенің дұрыс болды. Бір-біріміздің түрімізді көріп адам болып қалдық қой, айналайын ау. Немене? Достастым? Алло, Малика. Бүгін бір өліп билейтін жерге барайықшы, клубқа. Өкше езілгенше билейікші. Кроссовка киіп кел. Би өкше киме, каблук киме. Алло. Ой, қалайсың? Інім ғой алған. Бүгін кешке, ой, боспын ғой. Кешке қыздар қайда барады дейсің? Үйде отырамын ғой, үйде. Не істеп жатсың? Тамақ істегем, соны жейін деп жатырмын. Палау істегем, иә, палау. Қанша жігітпен жүргесін? 2-ақ жігітпен жүргем. Біреуі оның серьезный, екіншісі просто по телефону общаться. Алло, подруга, қалайсың? Вот историяңнан көрдім, чё там гүл подарил, да? А, 101, да? А, кольцосымен берді ма? А, құтты болсын, жаным, құтты болсын, бізге де жұғысты болсын, давай. Мал. Алло, доставка цветов? Я, гүл әкеп беріңізші, ішінде ортасында бір ақ гүл, қалғандары қызыл болсын. Давайте.